Отырам. Енді мысалы өз балашағыңды мысалы балаңды мысалы қарап қойдың да, ашуланып мысалы деген істемегенді. Иә. Сол қалай қайтаруға болады? Тәубе қыласың, е, Алла мен осындай баламды қарғып қойған едім, Алла өзің ол қарғыстан сақта, мен тәубе қылдым деп Аллаһтан кешірім сұрайсың, болды. Жаңа сіздің мәселеңізде шаке-шаке, мәселе классик дос қолмайды ғой, көріп отырмын да. Тұсқандары өткен әкесі дүниеден өткен екен, әкесі сол өтер шағында, жаңағы айтқандай тоғыз жүз грамм алып берді деген ғой енді. Ол айтқанда енді бір сөзімен айтқанда өзіңді достойно өлсе деген де енді. Мынаны ішіп өлгенше достойно өлсе, өлсе деп айтқаным бар еді де соған тұсқандар ес қойған да. Сөйтіп кешегі разбор болып жатыр үйіне барып қалсам. Әкесінің бауырлары айтады, сенің әкең саған риза болмай кетті деп отыр. Оның ризалығы жүрмейді ол. Жүрмейді иә, негізі ана баяғысы уайымдап жылап жатыр да енді. Үкім Аллаһтікі тұрады. Аллаһтікі тұрады. Одан кейін пайғамбардікі тұрады. Болды. Осы екеуі дейік, шариғи үкім дейік. Одан кейін ата ана құрметтеу. Ата ананың дәрежесін кім көтерген негізі? Алла көтерген. Енді Аллаға қарсы шыққан ата ананың дәрежесін қалай көтереді Алла? Бірақ бір нәрсе бар. Ол жердегі айтқан балаңыздың да несі бар, қателігі бар. Не? Мәселен, кім? Ибрахим алейхиссалам. Ибрахим алейхиссаламның әкесі Азар. Не болды ол? Мүшрик болды. Еще мүшрик қана болып қойғанмады. Ол адамдар сиынатын бұт жасайтын қолымен. Адамдар сиынатын бұт жасайтын. Адамдар соған шақыратын бұт жасап, құдай жасап беретін қолдарымен. Сол Ибрахим алейхиссаламның оқиғасын не үшін Аллах тағала Құранға келтірді? Қиямет қайымға шейін әкесі діннен бездіретін адамдардың балдары әкесіне қалай мәміле жасауын көрсету үшін. Әкесі дінсіз болған, әкесі харамға шақыратын отбасының бала шағасы әкесіне қандай мәміле жасау керек екендігін көрсету үшін Аллах тағала Ибрахимнің дәл сол оқиғасын Құранда не қылды? Келтірді. Ибрахим алейхиссалам әкесіне ауыр сөз айтып, сен анаусың, сен мүшриксің, сен қорысың, кет деп айтты ма? Жоқ, я әбәти деп сөйледі. Ей әкешім, я әби деп сөйлеген жоқ. Я әбәти деп сөйледі. Араб тілі грамматикасында әбун деген сөз бар, әке. Әби деген сөз бар, менің әкем. Әбәти деген әкешім, алтыным деген мағынаны білдіреді. Ибрахим алейхиссалам өзінің мүшрик болған ата-анасына, өзінің мүшрик болған әкесіне әкешім, алтыным, сен олай жасамасай деп жылы сөз сөйледі. Ал жаңағы жердегі баланың айтқан ауыр сөзі ол үші мына жақта туысқандардың жүрегіне тиіп қалды өзі. Бала әдемі сөз, мысалы, уағыз насихат жеткізудің несі бар, услубы бар. Мәселен, біреуге уағыз айтатын болсаңыз, сіз ана уағызыңызды жаңағы дөрекі айқай шумен жеткізетін болсаңыз, сіз қандай әдемі нәрсе жеткізсеңіз де, бәрі адамдар оны неғып қабылдайды? Жаман деп қабылдайды. Сол үшін адам оны не істеу керек еді? Әдемі жеткізу керек еді. Мысалы қараңыз, пайғамбарлардың оқиғасында Муса алейхиссалам мен Харун алейхиссалам. Муса алейхиссалам мен Харун алейхиссаламды Аллаһ кімге жіберді? Фирауға жіберді. Фирау кім ол? Фирау жерде өзін құдай санаған адам. Иблистен дәрежесі төмен оның. Иблис өзін құдай дей алмайды, оның дәті бармайды құдаймын деуге. Бұл айтқанда доғы жетпейді оның құдаймын деуге. Иә, өйткені ол біледі құдайдың қандай зат екендігін. Ал Фирау не істеген? Мен құдаймын деген. Жерде, иблистен де артық күнә істеген, кәпірден. Мысалы, бір адам кәпір болуы мүмкін да, кәпір болуы мүмкін, бірақ өзін құдаймын демеуі мүмкін да. Бірақ кәпір ол. Құдайды менсінбейді, Құдайды мойындамайды, бірақ өзі кәпір. Ал анау кім ше кім? Фирауын. Ол кәпірден де төмен болды оның дәрежесі ше. Біріншіден өзі кәпір болды, екіншіден өзін кім санап жатыр? Құдай санап жатыр. Былай айтқан кезде күнәнің, одан асқан күнә жоқ деп айтқан, одан асқан күнә жоқ, күнә істеп жатса, Аллаһ тағала Муса алейхиссалам, Харун алейхиссаламды Фирауынға жіберген кезде не деп айтты? Қуля ләһу қаулан лайинан ләәлләһу йәтәзәккәр әу йәхшә деді. Қуля ләһу қаулан лайинан. Ей Муса, ей Харун, анау Фирауынға барып жылы сөз сөйлен деді. Лайин сөз сөйле. Лайин деген сөз жұмсақ, әдемі, дұрыстап жеткізіңдер деді. Бұл өмірде ең күнәнің ұшын істеп жатқан адамға пайғамбар Муса сияқты, Кәлемулла, иә, Кәлемулла, Муса сияқты ұлы пайғамбарына сен барып, анауған барып, жылы сөз сөйле деп атқан болса, онда анау әкесіне олай сөйлемеу керек еді. Ол әкесіне оны басқаша жеткізу керек еді оны. Жалпы айтқан кезде бұл жерде не де анандай, мысалы анандай, мен дінді ұстанамын деген сөз, ол кез келген болмайды, анау мынау деп жеткізу деген сөз емес. Иә?
Бизде намазкандардын эң үлкен проблемаларынын бири адамдар намазкандардан безип кетүүнө апаратын нерсенин бири осу кулуктун жок болуу. Кеше хадисте отук кой, жаннатка эң көп жетелейтин амал эмне деп сураган кезде пайгамбар эмне деди? Аллага тахвалык кулу менен хусул кулук деди. Жаннатка эң жетелейтин нерсе ол эмне экен? Тахвалык кулу менен хусул кулук деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мушриктер менен вааз жасады, кафирлер менен вааз жасады, өзге дин өкүлдөрү менен вааз жасады, мусулмандар менен вааз жасады. Бирок вааздарында эй сен куру, сен кеттиң, биттиң, сен тозак эсин, ары кет, жоғал деген сөздөр иштетти ме? Иштеткен жок. Ал биз кимдин үмөтүбүз? Бирөөлөр айтат, анау Нух алейхи салам кавмына солай дуа кылган экен, каргыз дуасын жок болуп кетти деген дуасын. Бирок биз Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям үмөтүбүз. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Таифта өзү кавм жок болуп кетти дуа кылган жок да. Бул жерде намазкан адам, мусулман адам вааз насихат жеткизип аткан кезде дурус жол таңдай алмаса, сол дурус жол таңдамоонун натыйжасында динге сөз келетин болсо жооп берет. Буга мен бир сүйлөмөй басам керек. Деле сүйлөмөй. Сош пайгамбар салам, "Мен кан юмину биллахи вал яумил ахир, фалиякул хайран ау лиясмут" деген. Ким Аллах жана ахиретке иман келтирсе, дурус сөз сүйлөйсүн деген. Дурус сөз сүйлөө деген эмне ол? Хакты сөйлөсүн, дурустап жеткизсин, дурус айтсын, өтүрүк айтпасын деген сөз. Айта алмайман болот. Сөйлөмөй.